Өзге де жаңалықтар. Түркістан облысында 500-ге жуық мұғалім жалған дипломмен жұмыс істеп келген. Олар санатын көтеретін сертификатты сатып алды деген күдік келінді. Құзырлы органдар істі тексеріп жатыр. Бірқатар лауазымды тұлғамен жауапты қызметкер қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Мұны Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды ұстаздардың тамыз кеңесінде мәлім етті. Қазір білім саласындағы бухгалтерлік сүйемелдеу жұмысын жүргізетін цифрлық платформа ауыстырылып жатыр. Сондай-ақ білім беру ұйымдарында 1383 артық штат анықталған.